Құрма – дертке дауа. Құрманың денсаулыққа 20 пайдасы. Жүрек, бауыр және бүйректі нығайтады. Ағзаның қышқылдық балансын сақтайды. Қанды нәрлендіріп, анемия мен гипертонияға пайдалы. Иммунитетті көтереді. Ішектегі пайдалы микрофлораны сақтауға көмектеседі. Өкпенің жұмысын жақсартады. Жөтелді басып, қақырықты шығарады. Жүрек қызметін ынталандырады. Дене қуатын арттырып, сергітетін тағам. Ұзақ ауырғаннан кейін күшті қалпына келтіреді. Шаршаған кезде қуат береді. Қант диабетімен ауыратын адамдарға жеуге болады. Қатерлі ісік ауруларының қаупін азайтады. Бет жүйкесінің салдануына көмектеседі. Жүкті әйелдерге пайдалы, босануды жеңілдетеді және сүт бөлінуін ынталандырады. Бір финик шамамен 23 калория береді. Тәттіге құмар адамдарға финик артық салмақтан арылуға көмектеседі. Ми жасушаларының жүйке ұштарының дамуына ықпал етеді. Ақыл ой белсенділігін арттырады. Адам ұзақ уақыт тек финикпен қоректеніп, барлық қажетті қоректік заттарды ала алады. Каналға жазылуды ұмытпаңыз. Сіз менің каналыма жазылсаңыз, өкінбейсіз. Тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыз. Сізді қызықтырып жүрген сұрақтар болса, комментарияға жазып кетіңіз. Мен сізге міндетті түрде жауап беретін боламын.